Облыс әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасы және Қазақстан журналистер одағы қоғамдық бірлестігімен өткізілген жиынға қала және өңірдің барлық аудандарынан журналистер келіп қатысты. Әрқайсысы мемлекеттік тілдің қолдану аясы мен қазіргі кездегі жай-күйін талқылады. Мақсат бір – телеарна, газет тілшілерінің, жүргізушілердің тіл мәдениетін жетілдіру. Сондай-ақ сөздердің дұрыс айтылуы мен жазылуында жіберілген өрескел қателіктер мен ұсыныстар ортаға салынды. Газет – халықтың көзі, құлағы һәм тілі дейміз. Дайын дүние оқырманға жол тартпас бұрын жіті тексерілуі қажет. Ол үшін білікті корректорлар тапшы көрінеді. Сол себепті газет беттерінде сөз сөйлемдерден кеткен пунктуациялық стилистикалық қателіктер өріп жүр дейді журналистер қауымы. Қала астанасы 17 маусымда былай деп жазады. Оны бұны көрсетпесе айту қиын енді. А. Сейітқасым дегенің лауазымы мынандай. Бәрі қысқарыпқан дәуірікпен жазылған. Қыр, ашымы, ас, а, ө, м, м, икі, тырнақша ішіне ыр, д, РФД, Ж, Б, Ә, Ө, Р, М, М, Талас аудандық филиал директоры. Қысқарған сөз біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Жетеу қатарынан қысқарған сөз. Бәрі баса әріптер. Ал түсініп көр, не деп бар? Кім өзін тарқатып береді? Оның жазып отырған адамдар тарқатып беремейді, оның оқып отырған адамдар тарқатамайды. Оны үйтінап қашқақтаймыз, қиындатамыз. Оқырманға сөзіңіздің бәрі жетіп болу керек, жетіп, әдемі жету керек. Ойланатын, ойландыратын болу керек. Талас жері талай талантты тұғыр биігіне көтерген өнегелі өлке. Тағы да айдан анық ешқандай күмәнсіз өзі табысшыға келу керек. Кәсіби техникалық білім бүгінгі күннің басты талабы. Табысшыға керек қой енді. Ешкім бұған Талас жоқ иә. Бірақ өкінішке орай тағы да газеттің ретінде 2 сәуір мысалы шу өңір газетінде техникалық мамандықты тегін оқытуда деген мақалада осындай кәдімгі мысалы бар. Кезінде Айқан журналы болған кезде екі ғана басылым болып бүкіл қазақ халқының жүгін көтере алды ма деген сияқты сол кезде сұрақтар болды. Ал қазір 2000-ден аса газет журналымыз бар. Бірақ осы газет журналдар жаңағы өзінің міндетін атқара алып жүр ма деген сұрақ туындайды. Бізде сауатсыздық, сауатты мәтін. 10 жылдан сауатты журналист, 10 тексерілетін сауатты корректор. Керек па енді, осылар керек па негізінен. Бірақ шыны керек, бір-екі тілшінің ғана мамандығы журналист шығар бізде, қалғандар берісі филолог, филологтарға жазып отырмыз өзімізде. Әйтпесе құрылыс шығар деген, ар жақта экономист, қаржыгер, басқа неше түрлі мамандықтар бізде журналист болып жұмыс істеп жүр. Республикалық деңгейде өткізілмесе де облыс көлемінде ұйымдастырылған кездесуде тұшымды ойлар айтылып, оң шешімдер қабылданды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай сауатты орта қалыптастыру үшін мемлекеттік қызметкерлер арасында диктант жазу акциясы да өткен. Оған 650-ден астам адам қатысып, алтауы үздік деп танылды. Енді алдағы уақытта бақ өкілдері арасында да осындай акция өткізілсе деген пікірлер айтылды. Жаһандану заманында баспасөзге жүктелген міндет ұланғайыр. Халықтың жаршысы журналистердің тіл тазалығының сақталғаны абзал. Ақбота Қайнар, Әділбек Самаликов, 77 News.